Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысында жылу маусымы басталғанымен Ырты кентінде былтыр тұрғындарға берілген үйге әлі жылу жетпеген. Мұндағы халық бірнеше жыл кезекте тұрып көптен күткен баспаналарына кіруге асығар емес. Қарағанды мен Теміртауда бірден екі жаңа әлеуметтік нысан ағымдағы жылы салынады деп күтілуде. Бұл елбасының ірі қалаларды дамыту бағдарламасына сәйкес міндеттердің бірі. Дінаралық конфессия күніне орай Үштөбе ауылында жаңа мешіт ашылды. Ғибадат орны 400-ден аса адамға арналған. Қарағанды облысында жылу маусымы басталғанымен Ырты кентінде былтыр тұрғындарға берілген үйге әлі жылу жетпеген. Мұндағы халық көптен күткен баспаналарына кіруге асығар емес. Себебі тұрғын үй коммуналдық қызметтерге қосылмаған болып шықты. Баспаналары бола тұра пәтер жалдап жүрген тұрғындар шенеуніктер уәдемен тойдырып бітті деп ашынады. Жерлер міне қараңыз. Міне уже көршілерге мынау бірінші этаж. Қалған этажды айтпақ қойын, қалған этаж бычыт болып отыр. Өткен жылдың 90-ында ғана берілген пәтерлердің төбесінен жаңбыр жауса су ағады. Ол аздай шала жөндеу жүргізген мердігер тіпті еденде төсемеген. Дегенмен осығанда шүкіршілік жасап отқан тұрғындар, қоныстана берейік десек, үйіміз әлі күнге жылуға қосылмаған деп ашынады. Қаңыраған қабырғалардан пана таппаған халық әлі күнге жан жақта пәтер жалдап жүруге мәжбүр. Светтің өзін 16 күн болды, бір жыл болды тосқанымыз. Не отопление жоқ, қалай тұрамыз біздің жерде? Отоплениеге қосылмағанда буржуйка қойып қойыңдар, соған тұрғындар дейді, қожық мейрам деген айтады. Буржуйка қоя салыңдар, біз 90-шы жылдары тұрдық қой, тұра беріңдер дейді. Қараусыз қалған тұрғын үйдің бір подъездін жөндеп берген жергілікті шенеуніктерге мұндағы халықтың мәселесі жақсы таныс. Алайда беретін жауаптары көңіл көншітпейді. Билік өкілдері ғимарат тәжірибе түрінде қалыпқа келтірілгендіктен қалған кемшіліктерді тұрғындардың өздері реттеуге міндетті деп отыр. Вы не могли бы собрать эти расходы и залить 200 метров бетона? Вы не платите аренду, вы имеете право выкупа. У меня, например, 30 тысяч, мне на полмиллиона тысяч, вот как прожить? Ну как вот, до слезы, вот так вот. 30 тысяч, как жить? Ну, что делать? Жөндеу бойынша бар жауапкершілікті халықтың өз мойнына артып берген шенеуніктер баспана ұнамаса кілттерін қайтарып беріңдер деп отыр. Мемлекеттен тегін берілгендіктен кемшіліктер бар екендігін пәтер үлестіргенде ескерттік дейді. Ал қар түскенше қазандық орнатып жылу береміз деген билік өкілдері жаңа жылға дейін жарық шатыр мәселесінде шешеміз деп сендірді. Привлечем средства подрядчика. Біз көрші үйді қайта жөндейтін мердігердің ақшасына төбеге бетон төсейміз. Келесі жылы мұнда шатыр орнатылады. Тұрғындар бұл тегін коммуналдық қызмет емес екендігін білулері керек. Бұл тегін несиеға берілген баспана емес. Бұл мүлік болғандықтан шығында болады. Айта кету керек, Қарағанды қаласына тиіп тұрған Ырты кентінде 100-ден аса көп қабатты тұрғын үй қаңыра бос тұр. Облыс орталығында халыққа баспана жетпей жатқанда, мұндағы ғимараттың 60-қа жуығы қайта қалпына келтіруге жарамды екен. Әзірге жергілікті биліктің тек бір подъезді ғана шала жөндеп беруге шамалары жеткен. Алмас Мұсабеков, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды мен Теміртауда бірден екі жаңа әлеуметтік нысан ағымдағы жылы салынады деп күтілуде. Бұл елбасының ірі қалаларды дамыту бағдарламасына сәйкес міндеттердің бірі. Аталмыш жобаларды іске асыру жай кезекті аппарат жиында талқыланды. Мемлекет басшысы Қарағанды облысына жасаған жұмыс сапары кезінде аймағымызды дамыту жайында тапсырма берген болатын. Атап айтқанда, Қарағанды және Теміртау қалалары да жоспарға енген. Облыс орталығында жүзу бассейні мен оқушылар сарайы салынады деп күтілуде. Ал металлургтер қаласында спорттық сауықтыру кешені, емхана, сондай-ақ екінші жылу электр станциясының қуаттылығын арттыру бойынша жұмыстар атқарылуда. По ТЭЦ-2. Седьмой котел. Решение какое принято? Какой вариант? Вот я бы хотел сказать, наконец-то принято нормальное решение. 450 тонн котел на ТЭЦ-2. Сондай-ақ жиында әлеуметтік нысандарын құрылысы да талқыланды. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов бұл жобалар белгіленген уақытта аяқталу тиіс екенін атап өтті. Полный
ускоренном темпе. Елбасы жүктеген маңызды міндеттерді мұқият орындалуы қажет. Және бұны қысқа мерзімде орындап, бақылауды ұстау керек. Бұдан бөлек облысымызға қарасты аудандардың кейбір мекемелерінде көмір жоқ. Жергілікті шенділердің сөзіне сенсек, қатты отынмен қамту жоспарға сәйкес жүргізілуде. Ал аймақ басшысы Ерлан Қошановтың сөзінше көмір жеткізілу кешеуіл деп жатыр. Бүкіл ауданның темір жолы жоқ, ауылдардың барлығы осы жерден кеп алады. Ақсой ауылының өзі жарықтан ала ма? Қарағанды мен жарықтан алады. Мойынтыға Ағадырдың маңайындағы ауылдар бәрі содан алады. Ау жерде жоқ. Облыс әкімі Ерлан Жақанұлы осы олқылықтың орнын тез арада толтыруды қатаң тапсырды. Сондай-ақ бұл жағдайды бақылауда ұстайтынын айтты. Сонымен қатар облысымыздың солтүстік және орталық өңірлерінде жылыту маусымы бүгіннен бастап қазанның 5-ніне дейін қосылады. Ауа райының жылылығына байланысты Қарағандының оңтүстік өңірінде жылу маусымы 10-шы қазаннан басталады деп күтілуде. Әжірқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жыл сайын елімізде 1-ші қазан қарттар күні салтанатты түрде тойланады. Осыған орай қала әкімдігінің ұйымдастыруымен қарияларға арналған мерекелік дастархан жайылды. Аталмыш шараға 30-ға жуық адам қатысты. Гүлдана Мақшонова. Өте жақсы өтіп жатыр. Мен жерде отырған жағымен ақсақалдармен сөйлесіп отырым. Өзім де солардың 80-нен асып кеттім, өзім де солардың қатарындамын. Көңіліміз мынанда кездескен сайын адамның көңілі жоғарылай береді. Мерекелік дастарханға шақыртылған қазыналы қарттарымыздың арасында тыл ардагерлері де болды. Солардың бірі Григорий Степенко. Мереке қарсаңында отан алдындағы ерен еңбегі үшін Ресей президенті Владимир Путиннің құттықтау қағазымен марапатталды. Нас отмечает руководство. Бүгін біз үшін айтулы күн. Осылай еңбегімізді елеп құрмет көрсеткендеріне алғысымыз шексіз. Көңіліміз бір көтеріліп қалды. Елімізде тек бейбітшілік болсын. Айтулы күнді атап өтудегі басты мақсат көне көз қарттарымызға қамқорлық жасау. Оларға материалдық, әлеуметтік, тұрмыстық және басқа да көмек түрлерін көрсету болып табылады. Қала әкімшілігі республикалық деңгейде ауқымды түрде тойланатын осы игі шараға өз үлесін қосып келеді. Мы сегодня на нашем мероприятии. Бұл шараға соғысқа қатысушылар, тыл ардагерлері, кеншілер, білім және медицин саласында қызмет еткен зейнеткерлер шақырылды. Біз бүгінгі кешті Октябрь ауданының әкімдігімен бірлесіп өткізіп жатырмыз. Ізгілік пен құрметке негізделген атаулы мерекеде ата әжелерімізге жергілікті өнерпаздар өз өнерлерін көрсетті. Қарияларымыз да қалыс қалмай бір-біріне деген ілтипат сезімдерін білдіріп, әннен шашу шашты. Жас ұрпақты мейірімділікке үндейтін мұндай іс-шараның тәрбиелік маңызы зор. Әсем Қажыбек, Шалқар Алтынбек, Дастан Жанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сондай қарттар мерекесіне орай шаһарымыздың жергілікті билік өкілдері Ниханбаевтар жанұясын құттықтап қайтты. Оларға құрмет көрсетіліп, сый-сияпат табыс етілді. Қарты бар үй қазынаға толы деп бекер айтпаса керек. Мерекеге орай қаламыздың құрметті қарияларына құрмет көрсетілді. Солардың бірі Ниханбаевтар отбасы. Күлзада апаймен Тілеш ата 60 жыл бірге отасқан. Қазіргі таңда олар 8 бала тәрбиелеп, немере шөбере сүйген бақытты отбасы. Ақжаулықты әже отбасының берік болуы үшін жастарға түрлі қиындықтарға төзу керектігін айтады. 60 жыл оңай емес. Соның бәріне төзім керек, ақыл керек. Ақыл болса, көтерімді болсаң, бәрін жеңеді екенсің. Өмірдің бәрі қиыншылығында, қызығында бәрін өткіздік жақсы. Аллаға рахмет, мыңда. Айтулы күнді атап өтудегі мақсат қарияларымызға барынша көңіл бөлу. Осындай жұмыстар үлкендерді қуантып, көңілге қуаныш сыйлайды дейді Қарағанды қалалық әкімдігінің маманы. Бүгін қариялар күніне орай Қарағанды қаласының мемлекеттік активтер және сатып алу бөлімі қарияларды құттықтап келіп отырмыз. Біз қарттардың дендеріне саулық, бастарына амандық тілейміз және де барша қарияларды мерекесімен құттықтаймыз. Осындай игі істер бәрімізді қуантады деп ойлаймын. Шарасында ұйымдастырушылар ата-әжемізге сыйлықтарын табыстап, жылы лебіздерін білдірді. Мұндай шаралар көне көз қарттарымызды ұмытпай, жастарға үлгі етіп көрсету болып табылады. Шолпан Амантай, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сондай қыркүйектің соңғы жексенбісінде еліміз бойынша еңбек күні аталып өтіледі. Бұл мереке 2013 жылдың қараша айынан бастап тойлануда. Атап өту керек, бұл мереке мамандықтарға деген құрмет дәстүрлерін қайта жаңғырту және ерте жастан бастап еңбек маңыздылығын түсіндіру мақсатында бекітілген еді.
Экономиканы жаңғырту, халықтың өркендеу үшін жастарды жұмысқа тарту, еңбек мәдениетін, дәстүрлерін қалпына келтіру. Осы мақсатта Қазақстанда еңбек мерекесі бекітілген болатын. Сондай-ақ мамандар осы ретте нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасын әзірледі. Еске сала кетейік, жыл басынан бері Қарағанды қаласының жұмыспен қамту орталығына 15 мыңнан астам адам өтініш білдірген. Бүгінгі таңда соның 13 мыңнан астамы жұмысқа орналасқан. Сондай-ақ Қарағанды қаласының жұмыспен қамту орталығының қызметкерлері азаматтардың көбін сұранысқа ие мамандыққа қайта даярлауға ерекше көңіл бөлетін көрінеді. Қазіргі таңда көбіне біз қайта даярлау курсына басты назар аударып жатырмыз. Жұмыссыз жүргендер орталыққа келіп оқыту курсына өтіп, әрі қарай жұмысқа орналаса алады. Сондай-ақ оқу кезінде әрбір адамға шәкіртақы төленеді. Осы уақытқа дейін 885 адам оқытылды. Тағы бір сұранысқа ие болған мемлекеттік бағдарламаның бірі әлеуметтік жұмыс орындары. Бұл жобаны сәтті пайдалана білгендердің бірі Бакалова Оксана. 3 жыл бұрын азаматша жұмыссыз қалып, Қарағанды қаласының жұмыспен қамту орталығының көмегіне жүгінген екен. Жұмыспен қамту орталығында Оксана ханымға Қарағанды метал өнімдер зауытына жұмыс тауып беріп, сол жерге орналастырған екен. Бағдарлама аяқталған соң кәсіпорын иелері жұмысшыға зауыттағы қызметін жалғастыруды өтінген. Бүгінгі таңда Бакалова Оксана қауіпсіздік техникасы бойынша инженер болып еңбек етуде. Я пришла в центр занятости, то есть как соискатель. 3 жыл бұрын Қарағанды қаласының жұмыспен қамту орталығының көмегі арқылы осы кәсіпорынға жұмысқа орналасқан едім. Бүгінгі таңда төтенше жағдайлар бойынша инженер қызметінен дейін жоғарыладым. Өз жұмысым өзіме ұнайды. Барлық жұмысы жүргендерге жұмыспен қамту орталығына барсын деп кеңес беремін. Еңбек күніне орай жылда еңбек жолы атты республикалық сайыс өткізіліп тұрады. Бұл байқауда үздік жұмысшы, ең үздік ұжым, жұмыс кезінде жастарға үздік тәлімгер болған жандар анықталады. Аталған конкурста үздіктердің қатарынан көрінгендердің бірі 20 жылдан астам тәжірибесі бар жылу электр орталығының 3-ші станциясында слесар болып қызмет ететін Александр Васильевич. Ол 20 жылдың ішінде бірқатар жас мамандарды тәрбиелегенін атап өтті. Работа уже более 20 лет здесь на станции. Бұл кәсіпорында 20 жылдан аса уақыт қызмет етіп келемін. Осы аралықта көптеген жас мамандар тәрбиеледім десем де артық емес. Осы жолы мен республикалық байқауда үздік жұмысшы номинациясы бойынша марапатталдым. Осылай еңбегім еленіп жатқанына қатты қуаныштымын. Мемлекеттік бағдарламалардың көздеген мақсаты жұмысшы кәсіптерін насихаттау мен жұмысшы әулеттерінің көп жылдық дәстүрлерін нығайту және жастардың назарын аудару, еңбек ұжымдарын жинау. Осы ретте Қарағанды қалалық жұмыспен қамту орталығы жақсы жұмыс жасауда. Айдар Дөренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал дінаралық конфессия күніне орай Үштөбе ауылында жаңа мешіт ашылды. Өткен жылы іргетасы қаланып, осы жылы құрылыс аяқталған мешіт ел игілігіне берілді. Ғибадат орны 400-ден аса адамға арналған. Мешіттің ашылу салтанатына ауыл тұрғындары мен арнайы шақыртылған қонақтар да қатысты. Нысан құрылысы өткен жылдың жаз айында басталған болатын. Ол 3 қабаттан тұрады. Онда ерлерге, әйелдерге құлшылық етуге арналған арнайы зал және 150 адамға есептелген асханасы бар. Мінажат орнының ашылуында жас балалар Құран оқып, мешіт алдына талдар отырғызылды. Өкіл имамның айтуынша ғибадат үйі тұрғындардың мұсылмандық сауатын ашып, имандылыққа бет бұруына ерекше рөл атқарады. Мешіт бой көтеріп, іргетасы қаланды бүгін ашылу салтанаты болып жатыр. Бұл өзі біздің облыста 140-тан астам мешіт бар. Соның міне тағы да соған бір мешіт қосылды. Бұл мешіт мынау қаланың жанында, қасында осында үлкен Үштөбе деген елді мекенде осы мешітке мұқтаж болған еді. Осыдан 2 жыл бұрын осы жерде бір мешіттің алғаш кірпішін жаңа қалап, өзіміз бір дұға қылып, соны Алладан тілеп, сол бір бастамасын бастап едік. Ауыл тұрғындары мешіттің ашылғанына дән риза. Мешіт ауыл азаматтары мен қоғам жанашырларының атсалысуымен бой көтерген. Әлеуметтік желіден естіген басқа өңір тұрғындары да хабарласып, тамшыдай болса да өз үлестерін қосқан көрінеді. Мешіт ашылып жатыр міне. Ауданда жоқ деп айта болады. Қатты қуанамыз. Ел жұрттың амандығы мен тыныштықпен Алла тағала осындай үлкен жаңғыру кезеңінде біздің өмірімізде үлкен салтанатты бүгін жиын ашылғалы жатыр міне. Иншалла амандық болсын, елге тыныштық болсын, ел жұрты аман болсындай үрім бұтақтарымызды өркендеп өсіп.
Статистикалық мәлімет бойынша, қазір елімізде 2800-ге жуық мешіт бар. Алдағы жоспар, Үштөбе ауылында ер балалар мен қыз балаларға арналған медресе ашу. Онда балалар арабша дәріс алып, сауатын ашалады. Мұндай жұмыстардың жүргізілуі баланың жастайынан имандылыққа тәрбиелейді, дейді имамдар. Шолпан Амантай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты қайын апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.